Байырғы заманнан бері адамдар сарымсақты тамақ дайындауда да, халықтық медицинада да қолдана бастаған. Осылайша ол ежелгі дақылдардың ішіндегі ең пайдалыларының бірі болып саналады. Оның құрамында алициннің эфир майлары өте көп. Ол оған ерекше дәм мен иіс береді. Алицин ең күшті антисептик және антиоксидант, шырыш пен өт айдағыш және қақырық түсіретін әсерге ие. Көкөністі антивирустық, бактерицидтік және фунгицидтік әсері бар. Көптеген басқа биоактивті заттары да бар. Сонымен қатар сарымсақ ас қорыту жолдарының перистальтикасы мен секрециясын жақсартады. Ішек микрофлорасын қолдайды және иммунитетті нығайтады. Тұмау мен басқа да жұқпалы аурулармен тиімді күреседі. Ал сіз кәдімгі сарымсақ қабығының қоқыс емес, күшті емдік қасиеттері бар екендігін білдіңіз бе? Сарымсақ қабығының барлық құпиялары туралы білу үшін бейнені соңына дейін қараңыздар. Сонымен қатар бонус ретінде бейненің соңында біз сіздермен дәстүрлі медицинаның емдік рецепттерімен бөлісетін боламыз. Қабықтың тұнбасы мен қайнатпаларын қолдану адамның иммунитетін нығайтуға, көптеген аурулармен және маусымдық суық тиюмен күресуге көмектеседі. Сондықтан бұл көкөністі тазалаған кезде оның қалдықтарын тастамау керек. Оларды мұқият кептіріп, қажет болған жағдайда қолдануға болады. Сарымсақ қабығының пайдалы қасиеттері. Алицин, кверцетин және пектин сияқты компоненттердің арқасында сарымсақ қабығының емдік қасиеттері өте мол. Сарымсақтың өзі сияқты оның қабығы да иммунитетті арттыра алады. Бактерияға және вирустарға қарсы әсерге ие. Бұл инфекцияны жұқтырмауға көмектеседі. Ал егер адам ауырып қалса, ол жазылуды тездетеді. Сарымсақ қабығындағы кверцетин концентрациясы өте жоғары. Ал басқа өнімдердің ішінде бұл құнды заттың көп концентрациясы қабықпен қатар тек қарақұмықта ғана бар. Кверцетиннің арқасында дене тұмау вирустарымен жақсы күреседі. Сонымен қатар кверцетин жоғары тыныс жолдарының аурулары симптомдарын жеңілдететіні және аурудың ұзақтығын төмендететіні дәлелденді. Тағы бір маңызды дәрілік компонент бұл сарымсақтың өзінде жоқ сарымсақ қабығындағы пектин. Пектин кверцетинмен бірге қатерлі ісіктермен күресуге көмектеседі. Сондай-ақ қабықтағы пектин холестеринді төмендетуге және жүрек тамырлар жүйесін нығайтуға көмектеседі. Қабықтың тұнбасы мен қайнатпалары неге көмектеседі? Бірінші, күзгі және көктемгі кезеңдерде қабықтың тұнбасы тұмау мен жұқпалы аурулардан қорғауға көмектеседі. Ауру басталған кезде сарымсақ суы науқастың жағдайын едәуір жақсартады, бас ауруын жеңілдетеді және вирусқа қарсы, сонымен қатар иммунитетті күшейтетін қасиетке де ие. Екінші, ол токсиндерді, ауыр металдардың тұздарын, радиоактивті қосылыстар мен бос радикалдарды ағзадан шығаруға жақсы ықпал етеді. Үшінші, қабықтың тазартқыш қасиеттері қан айналымын жақсарта отырып, тамыр жүйесіне жақсы әсер етеді. Сонымен қатар ол холестеринді бляшкалардан арылтады және атеросклероз, инфаркт, инсульт және тромбоз сияқты қауіпті аурулардың дамуына жол бермейді. Төртінші, ішектің қабынуына көмектеседі, кебулерді және артық газдарды кетіреді. Бесінші, сарымсақ тұнбасы гистаминнің бөлінуін тежейді және аллергиядан қорғайды. Қабынуға қарсы әсердің арқасында қайнатпа, тыныс алу органдары мен терінің аллергия белгілерінің ауырлығын айтарлықтай төмендетеді. Бұл бронх демікпесі мен дерматит. Алтыншы, көкөністің өзі мен оның қабығы анемияға да пайдалы. Олар денені темірмен қанықтыруға және оның жетіспеушілігін жоюға көмектеседі. Анемия кезінде организм органдар мен тіндерді оттегімен қамтамасыз ете алмайды. Бұл мидың оттегі ағынуына, әлсіздікке, ентігуге, бозаруға, жүрек соғуының жоғарылауына және концентрацияның бұзылуына әкеледі. Жетінші, сарымсақ қабығының емдік қасиеттеріне байланысты организмдегі метаболикалық процестер, соның ішінде қант диабеті жақсарады. Бұл процесс салмақты қалыпқа келтіруге және арықтаудан немесе семіздіктен арылуға көмектеседі. Сегізінші, сонымен қатар жоғарыда айтылғандардан басқа сарымсақ қабығы бүйрек пен несеп жыныс жүйесінің ауруларына жақсы көмектеседі. Тіпті созылмалы кезеңдерде де әдеттегі дәрі-дәрмектер көмектесе алмаған жағдайда. Тоғызыншы, мырыш сияқты маңызды элементтің ағзаға сіңуін тездетеді. Сонымен қатар С дәріменінің сіңімділігі мен құрамын арттырады. 10. Денедегі токсиндер мен шлактарды кетіру арқылы қабық жасартатын әсерге ие және ерте қартаюдың алдын алады. Тері таналды және тегіс көрініске ие болады. Тырнақтарды нығайтады және шаштың түсуіне жол бермейді. Сонымен қатар қайызғақпен де жақсы күреседі.
Сарымсақ қабығының халықтық рецептері. Бірінші, әмбебап қайнатпа. Бір уыс ұсақталған қабық пен бір кесе ыстық, бірақ қайнаған су дайындау керек. Қоспаны жабық ыдыста 8 сағат бойы тұндырыңыз. Содан кейін сүзіп алып күніне 1 стаканнан ішіп отырыңыз. Курс 10 күн. Бірақ есіңізде болсын, сарымсақты таңдағанда химиялық заттарды қолданбай өсірілгенін таңдау керек. Өйткені зиянды компоненттер қабығында жиналуы мүмкін. Ондай сарымсақты бақшаңызда немесе білетін адамдардан алып қолданған дұрыс. Екінші, суық тиюден. Ол үшін сізге 2 ас қасық туралған сарымсақ қабығы қажет, және 2 ас қасық пияз қабығы. Майсыз шойын табаға барлық ингредиенттерді себіңіз, және оларды түтіндей бастағанға дейін қыздырыңыз. Сол сәтте осы түтінмен ингаляция жасаңыз. Оның буын 7 минут ішінде терең демалыңыз. Ал түшкіру, мұрыннан су ағу науқастың мұрын жұтқыншағынан жағымсыз бактериялардың шығарылуының салдары болып табылады. Процедураны күніне 1 рет, 1 апта бойы жүргізу жеткілікті. Үшінші, бүйрек проблемалар кезінде. Қабық нефрит, цистит, пиелонефрит, сондай-ақ қуық ауруларын емдеу процесін жеңілдетуге көмектеседі. Бір кесе ұсақталған сарымсақ қабығын алыңызда 1 литр қайнаған су құйыңыз. Оны 30 минут бойы қайнатыңыз. Өткір цистит кезінде күніне 2 рет, 4 күннен аспайтын ширек кеседен тұнбаны қолданып отырыңыз. Ал созылмалы жағдайда 50 мл-ден күніне 4 рет, 7 күн ішінде қабылдаңыз. Төртінші, диарея кезінде. Бір уыс қабықты алыңызда блендерде ұсақтаңыз. 1 шай қасық ұнтақталған қабыққа 1 стакан қайнаған су құйыңыз, және күні бойы салқындағаннан кейін тұнбаны кішкене жұтыммен ішіп отыру керек. Бесінші, безеу кезінде. 1,5 ас қасық ұсақ қабық дайындаңыз, және 500 мл қайнаған су құйыңыз. 15 минут қайнатыңыз. Содан кейін қоспаны шамамен 8 сағат қайнатыңыз. Алынған өніммен кез келген ыңғайлы уақытта терінің зақымдалған жерлерін сүртуге болады. Алтыншы, шаш проблемасы кезінде. 1 ас қасық сарымсақ қабығы мен 1 ас қасық ұсақталған қайың жапырақтары контейнерге салынып 1,5 кесе су құйылады, және 15 минут бойы баяу отта қайнатылады. Артынша дайын қоспаны сүзіп салқындату керек. Дайын тұнба бас терісіне жағылады, және бірнеше сағатқа қалдырылады. Содан кейін басты су сабымен жақсылап шайып алыңыз. Қажетті әсерге жеткенше масканы айына 2 рет қолдану жеткілікті. Сақтықпен қарсы көрсеткіштері. Жүкті әйелдерге, емізетін аналарға және 12 жасқа дейінгі балаларға қабықтың қайнатпалары мен тұнбаларын қолдануға болмайды. Сондай-ақ гипертония немесе қант диабетімен ауыратын адамдарға тыйым салынады. Жоғары концентрацияланған дәрілерді жараның, гастриттің, колиттің және ас қорыту органдарының басқа ауруларының өршуі кезінде сақтықпен қолдану керек. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі шығарылым аяқталды. Роликті соңына дейін көргендерге, сондай-ақ арнаға тіркелгендерге ерекше алғыс білдіреміз. Бұл бейнені достарыңызбен және жақындарыңызбен бөлісіңіздер. Әрқашан ең пайдалы нәрселерден хабардар болу үшін арнамыздан алыстамаңыздар. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.